Жамбыл облысында қолайсыз ауа райына байланысты жол бойында қалып кеткен көлік саны мыңнан асты. Әсіресе таулы аймақтарда ұзын сонар кептеліс. Айша Бибауылының маңында 700-ден астам көлік жол бойында тұралап қалды. Олардың тең жартысы жүк көліктері. Ал Қордай ауданының Қайнар ауылында 300-ге жуық. Тұрар Рысқұлов ауданында 200 транзиттік техника омбығарда омыраулап жүре алмай тұр. Жүргізушілерді полиция қызметкерлері өз көліктерімен қауіпсіз жерге жеткізуде. Айта кетейік, Жамбыл облысы аумағын басып өтетін Батыс Еуропа, Батыс Қытай автожолының 200 шақырымы бұрқасынға байланысты жабылды. Бүгін боран басылып, жеңіл көліктер үшін қозғалыс қайта қалыпқа келді. Жолаушыларды алыс жолға жібермес үшін елді мекендердің шыға берісіне блок бекеттер қойылған. Сақшылардың саны да екі есеге артты. Ауа райының күрт өзгеруіне байланысты патрульдік полиция батальоны күшейтілген режимге ауыстырылды. Патрульдік полиция батальоны мен және жуалы Жамбыл ауданының полиция қызметкерлері мен 50 қызметкер осы жолды жабу мәселесінде жұмылдырылған.